Так, сәлем балар. Бүгін кешегі вариантты жалғастырамыз. То есть, ол бізде 30-59. Біз өткен видеода 10-ші сұраққа келгенбіз. Бүгін біз жалғастырамыз, яғни 11-ші сұрақтан бастаймыз. И сұрақ бізде былай, натрий плюс ионда электрондар саны дейді. Бірінші натрий плюс иондағы электрондар санын қарастырмастан, бізге жалпы натрийдің өзінде қанша электрон бар екенін қарастыру алу қажет болады. Егер де Менделеев кестесінен қарайтын болсаңдар, натрий нумерациясы 11-ге тең. Ал нумерация бізге протондар санын береді. Яғни 11-ші номер десе, бізде 11 протон бар деген сөз. Ал натрий 0 зарядты болу үшін, протонның заряды плюс бізде. Натрий 0 зарядты болу үшін, бізде мынау 11 протоннан пайда болған 11 плюсты 0-ға айналдыру үшін, сәйкесінше 11 минус қажет болады. Ал 1 минус зарядты бізде береді 1 электрон. И сәйкесінше 11 минус зарядты алу үшін бізге 11 электрон қажет болады. И содан біз айта аламыз, натрий 0-да бізде 11 протон и 11 электрон бар деп. Бірақ бізде зарядымыз плюс емес, ой, 0 емес, натрий плюс зарядты. Плюс деген сан көрсеткіш бұл жақта білдіреді, бізде протондар саны бір талға артық. Яғни 2 плюс болса, ол 2 протон артық, 3 плюс болса 3 протон артық, ал керісінше минустар болатын болса, ода электрон артық дегенді білдіреді. Бірақ мына жақта натрий деп жазылып тұрғандықтан біз протондар санын өзгерте алмаймыз. Яғни бізде мынандай варианттар бар. Плюс дегенді алу үшін 11 плюс 10 минус болады, немесе 12 плюс 11 минус. Екі вариант. Натрий плюс деген зарядты алу үшін. Бірақ та бұл жағдайда бізде дұрыс болады мынау біріншісі. Өйткені атомдарда біз протондардың санын өзгерте алмаймыз. Егер де құрылысын сызатын болсақ, ядрода ортада орналасқан, ал электрондар айналасында жүреді. Сәйкесінше біз тисе аламыз тек қана электрондарға. Протондарға тисе алмаймыз, өйткені ортада орналасқан. Егер де протон 12 кететін болса, ол уже бізде натрий емес. Ол бізде келесі элемент айналып кетеді. Натрийден кейінгісі ол қателеспесем магний болу керек. Яғни протон саны өзгермейді 11 плюс, ал натрийге 1 плюс зарядты беру үшін, яғни 1 плюс артық болу керек. 11 плюстың ішінде 1 плюс ғана қалатын болса, ал 10 плюсы жойылып кету үшін бізге 10 минус қажет болады. Яғни бізде осы натрий плюс ионында 10 электрон бар деген сөз. Сәйкесінше ол жауап бізде С жауабы болады. Бұл жерден сразу В, Д, Е жауаптарын мүлдем алып тастауға болады, өйткені олар натрийге дым қатысы жоқ. Шатасып қалуға болады А вариантымен. Бірақ оны мында түсіндіріп неге кеткен. Келесі сұрақ, кейбір электр лампаларында лампалардың толтырылатын газ дейді. Электр лампаларының құрылысы бізде былай мынау. Осылай орналасқан, астынан бір жебесінен минус заряд келетін болса, екіншісінен плюс заряд келетін болады. Яғни бұл жерде электронымыз мына ортада орналасқан өте жұқа сыммен қозғалады. Бұл сым жарқырайды, сәйкесінше біз одан яғни электр лампасын аламыз. Жарқыраудың себебі бұл сым өте жоғарғы температурада болады. Температура бізде бұл жерде 4000 градусқа дейін жетуі мүмкін кейбір жағдайларда. Сәйкесінше ол температура шыдау үшін бізге өте мықты температура шыдай алатын элементтер қолдану керек. Сәйкесінше біз оған қолданамыз вольфрамды. Вольфрам элементтердің ішінде ең қиын балқитын металл болып саналады. Оның балқу температурасы шамамен 4500 градуста. Википедияда немесе интернеттен толықтырып алсаңдар болады. Балқу температурасының шамамен осы 4500 градусының айналасында болу керек. Келесі зат. Бұл жерде ол 4500-ге шыдайтын элемент қана емес, оғымен қоса тағы да бір қасиет қажет болады. 4500 градус ол кіші градус емес, өте жоғарғы градус. Сәйкесінше кез келген зат жоғарғы температурада химиялық активті болады. Оны қалай түсіндірсе болады? Мысалға қантты суық суға қарағанда ыстық суда еріткен ыңғайлырақ, ол екен жақсы ериді.
Сол сияқты химиялық заттар да жоғарғы температурада олар өте химиялық активті болады. Сәйкесінше біз енді лампамыз тесілетін болса, оның ішіне O2 кіріп кетеді. Кез келген металымыз осы O2-мен әрекеттесіп кетеді жоғарғы температурада. Сол үшін біз нанның ішін бір инертті газбен толтыруымыз керекпіз. Яғни жоғарғы температураның өзінде де ешқандай химиялық реакция қатыспайтын бір затты затпен толтыруымыз керек. Сол көп жағдайда инертті газдар. И біз мына списоктан инертті газдарды табамыз керекпіз. Ол бізде жауап ретінде неон болады. Метан, пропан мүлде жарамайды олар. Олар яғни органикалық газдар. Ал азон мен оттек керісінше. Не то что азон мен оттек, бізге жай ғана құрамда 20% оттегісі бар ауаның өзі кіріп кеткен жағдайда бізде лампочкамыз күйіп кетеді. Ну, біз күйіп кетеді деп айтамыз. И ол мына сымымыз вольфрамнан, вольфрам O2-ге айналып кетеді. И вольфрам O2 бізде уже ток өткізбейді, сәйкесінше лампочкамыз жанбай қалады. 13-ші сұраққа келсек. Ацетальдегид түзілетін теңдеу дейді, бұл өте оңай сұрақ. Ауызымызға альдегид тобын табу керек. Егер де органикадан кішкене болсын хабарларын болатын болса, альдегид тобы бізде бай болады. COH тобы. Сәйкесінше бізде түзілетін теңдеу десе, значит, бізде осы альдегид тобы стрелкадан кейін орналасу керек. Не, біріншіде бізде гормон қышқыл түзіліп жатыр. Екіншісіне вроде альдегид түзіліп жатыр. Я COH, но ол таза альдегид емес, яғни мында хлор туындысы. Сәйкесінше мұны тоже алмаймыз. Мында мүлдем алкен түзіліп жатыр. Үшінші реакцияда. Соңғы реакцияда OH тобы бар, яғни ол спирт түзіліп жатыр. Сонда бізде жауап ретінде тек қана мынау ғана алады. Ацетальдегид. Яғни D варианты болады. 14-ші сұрақ. Бізге мынандай сызбанұсқа берілген, яғни метан, метанол, метаналь, құмырсқа қышқылы и метил фармиат и метанол. Сызбанұсқадағы күрделі эфир түзілетін саты және оның молекулалық массасы дейді. Бұл жерде бізге қазынан бәрін қарастыру керек. Бірінші бізге күрделі эфир дегеніміз не екенін білуіміз керек болады. Күрделі эфир дегеніміз, ол бізде формуласы былай беріледі. R. Мынау бізде күрделі эфирдің формуласы. Жай эфирдің формуласы, ол бізде мынада ROR. Сәйкесінше бізге осы списоктан күрделі эфирді табу керек. Ең бірінші бізде метан. CH4. Метаннан тотықтыру арқылы біз аламыз метанолды. CH3OH. Бұл спирт. Ол деп аяқталатын болса, ол спирт болады. Келесі метаналь. Бұл бізде атайтын болған альмен аяқталғандықтан ол альдегид тобы. Келесі құмырсқа қышқылы. Өз айтып тұр. Қышқыл деп, яғни ол карбон қышқылы. H. COOH. Осыдан бізге айтып отыр метил фармиат дейді. Яғни H, C, O, O, C, H, H. Вот, мынау бізде метил фармиат. И мынау формуламыз көріп тұрмыз. Мына R-дің орнында бізде H тұр. Ал мына R-дің орнында бізде C, H, H тұр. Яғни бізде күрделі эфиріміз осы. Бұдан кейін келесі сатыда бізде мында алып отыр метанолды. Сәйкесінше ол саты бізге жатпайды. Бізге именно осы метил фармиаттың алыну сатысы керек. Ол бізде 4-ші саты. И және оның молекулалық массасы дейді, бірақ та оның бізге анықтау қажет жоқ, өйткені мұнда жауаптарда 4-ші саты ол біреу ғана D варианты. То есть басқа 4-ші саты жоқ. Екіншісін анықтау оның қатты қажет жоқ. Мұны біз тексере салсақ болады оны. Яғни молярлық массаларды 32 дикоттек болғандықтан, 24 2 көміртек болғандықтан. И қосамыз 4, 4 сөтек болғандықтан. Барлығын қосатын болсақ, бізде 60 грамм мөлшат, яғни D вариантымен сәйкес келеді. Келесі 15-ші сұрағымыз өте оңай сұрақ. Яғни бұл қатты қиындық туғызбау керек. 5,5 моль күкірт қышқылы. Жоқ, күкірттің массасы дейді. Яғни таза күкірт.
таза күкірттің менделеев кестесі бойынша малярлық массасы ол бізде 32 грамм мольға тең. Бізде формула бар, яғни масса тең болады не көбейтілген малярлық масса деген. Зат мөлшері бізге берілген 5,5 моль, көбейтеміз 32 грамм мольға. Өлшем бірліктерін ол жазуды ұмытпаңдар, өйткені именно өлшем бірліктерді қысқарту мүмкіндігі арқылы формуланы ұмытып кететін болсаңдар, есепті шығаруға мүмкіндік береді. Яғни бізде массаның өлшем бірлік граммен шығу керек. Егер де формуланы ұмытып қалатын болсаңдар, өлшем бірліктер қалай қысқаратын жағын қарастыру арқылы оңай есептеп алсаңдар болады. Яғни 5,5-5,32-ні қоссаңдар қысқармайды, алсаңдар қысқармайды және бөлсеңдер қысқармайды. Тек қана көбейту кезінде ғана қысқарады и сәйкесінше осыдан форма шығарбаса болады. И бұны есептейтін болсақ 176 грамм, яғни жауап А жауабы болады. Ну, қатты қиын емес бұл сұрағымыз. Келесі сұраққа қоса берейік. Натрий карбонатының массалық үлесі 5%, 50 грамм ерітіндіні дайындау үшін қажетті сусыз натрий карбонатының массасы дейді. Болды. Яғни бізге мында ерітінді берілген, массасы 50 грамм. Ерітініміз осында 50 грамм. Ерітіндінің ішіне бізге кіреді тұз, ерітілген біздің жағдайда натрий карбонат, оның ішіне кіреді су. Яғни 50 грамның ішінде бізде су да бар, тұз да бар. Сәйкесінше олымыз бізде 50 грамымыз ең үлкен масса болғанда және барлық заттарын араласқандықтан ол бізде 100% тең болады. Ал бізге қажетті тұздың проценті ол 5% есеп бойынша берілген. Процент насына процент, масса насына массаны қоямыз. Бұл жерден x анықтайтын болсақ, x тәсілі әдісімен, яғни бәрін бір-біріне көбейтетін болсақ, x анықтаған кезде 2,5 грамм шығады. Яғни бұл ерітінділердің есебі. Егер де қызық болатын болса, ерітінділерге жеке тақырыбымыз бар. Видео соны тоже қарап алсаңыздар болады толығырақ түсіну үшін. Жауап сонда бізде А жауабы болады. Так, мына есебіміз өте қызық. Қазір кезде N-тада пробныйлар болсын, нағыз N-ті болсын. Кішкене химияны логикаға қарай ауыстырып жатыр. Яғни химиялық есепті қарапайым емес, яғни логикалық есеп ретінде береді. И солардың бірі бізде мынау 17-ші есеп. Жабық ыдыста 4 литр сутек пен 5 литр хлордан тұратын қоспаны қопарғанда ыдыс ішінде жарылыстан соң қалған газ қоспасының көлемі дейді. То есть бізде 4 литр сутек бар и 5 литр хлор екі бар. И сәйкесінше қопарылыс, жарылыс деген химияда ол кәдімгі химиялық реакцияны білдіреді. Реакция жүреді дегенді. Реакцияны жазатын болсақ, бізде пайда болады H хлор. И теңестіретін болсақ 2 моль. И бұдан көре аламыз. 1 моль H2, 1 моль хлор екімен қосылады да, 2 моль H хлор пайда болады. Бірақ ең негізгі есептің барысы мына жерде орналасқан. 1 моль H2-ге 1 моль хлор екі келіп отыр. Ал бізде 4 литр H2-ге 5 литр хлор екі. То есть мы бұл жағдайда хлор екі бізде артық болып тұр. Егер бізде 4 литр H2 болатын болса, хлордың тек қана 4 литр ғана реакцияға әрекеттеседі. 1 литр артық болып қалады. То есть жарылыстан кейін 1 литр хлор по-любому не ыдыстың ішінде қалады, ешкіммен әрекеттеспей. И сәйкесінше 4 литр H2 мен 1 литр H2 мен 1 литр хлор екі әрекеттеспей 2 литр H хлор пайда болса, 4 литр H2 мен 4 литр хлор екіден сәйкесінше 2 есе көп, мұнда 8 литр H хлор пайда болады. И вот соңында ыдыста бізде 8 литр H хлор бар және артық қалып қалған хлор екі бар. Жалпы осының бәрін қосатын болсақ, бізде 9 литр газ жалпы. Газдың қоспасы пайда болады. Жауапты қарайтын болса, ол бізде мұнда С жауабы, яғни мұнда бір қыздың жасағаны, и бұл қате белгілеп жіберіпті. Так, ары қарай. 18-ші сұрақ. Массалық үлесі 8%,
массасы 250 грамм калий фосфатын ерінісін дайындау үшін қажеті су мен тұздың массасы. Мына 18-ші есеп болсын и 16-ші есеп болсын. Бұл жақта натрий карбонаты немесе калий фосфаты деген формула бізге тым қажеттілік жоқ. Яғни ол бұл математикалық есеп ретінде қарастырса болады. Қайттан бұл жерде жаңағындай былай бөліп қояйық. Қайтадан бізде 250 грамм ол ерітінді, сәйкесінше оның ішінде бізде калий фосфаты да бар и су да бар. Ол үлкен масса. Осы есептеген мүмкін болатын үлкен массалардың бірі. И сәйкесінше біз оны қазір жазатын болса, калий 250 грамм ол 100% болады. Ішіндегі бізде беріп тұрған калий фосфатының массасы, массалық үлесі 8%. Міне бізге оның массасы x грамм. Осы жерден x таңдайтын болсақ. Так, бұл жерде маған калькулятор керек болады тезірек есептеу үшін. Мынандай пропорция келетін болса, 8% көбейтесің деп 250-ге бөлеміз 100-ге. То есть x-іміз ол 20 грамм болады. Бұл ерітіндінің ішіндегі еріген калий фосфатының массасы. Ал ерітінді өзі екі компоненттен тұрады. Біреуісі калий фосфаты, ал екіншісі ол су, сәйкесінше. Ал жалпы олардың массасы 250 грамм болса, ішінде 20 грамм калий фосфаты болса, онда оңай айтса болады, что ар жағындағы 230 грамма ол су деп. И жауабын тексер көрейік. Яғни ол бізде D варианты 230 және 20 деген. Мұнда даже 20-ны тапқаннан кейін есепті тоқтатса болады, өйткені басқа бізде 20-мен келген вариант жоқ. Сонымен есепті өте тез шығару мақсатында, хотя қараңдар мұнда есепті да шығарудың да қажет жоқ. Қараңдар, су мен тұздың массалары, су мен тұздың массаларын қосатын болсақ екен бір-біріне, біз алымыз керек 250 грамды. Сәйкесінше, вот, бірінші вариант 560 су, 51 тұз дейді. Қосасыңдар, ол жақта анық көрініп тұр, что 260 шықпайтын, 250 шықпайтын. Екіншісінде тоже 210, 16, шығады 226 грамм. 310, 32, тоже 342 грамм, ол бізге сәйкес келмейді. 420, 41, тоже сәйкес келмейді. 230-ды 20-ны қоссақ, 250 грамм шығады. Сонда бұл есепті шығарудың қажеті жоқ. Егер жауаптарына қарап анализ жасайтын болсаңдар, жауап прям анық бетке шығып тұр. Мен бұны енді есепті түсіндіру мақсатында, бірақ та егер де мүмкіндік болса, нағыз ентіде лучше өстіп тексеріп көрген дұрыс. Өйткені бұндай есептер өте көп келетін болады. Так. 19-ші есебіміз. Бұл бізге берілген 5 метр куб метанды жағуға жұмсалатын оттектің көлемі дейді. Ол үшін бізге метанның жану реакциясын қарастыруымыз керекпіз. Так, қазір. Ол үшін қарапай метанның жану реакциясын жазуымыз керекпіз. Яғни ол CH4 плюс O2. Теңесіп жазатын болсақ. И осы жерден көріп тұрмыз. Бұндай есептерді 22,4 литрді қолдап бай қойсаңдар болады бізде қараңдар. Есептің берілгені бойынша метанды беріп тұр, 5 метр куб, яғни ол бізде газ. И сұрап жатыр, оттектің көлемі ол тоже газ. Егер де есепте сендерге берілгені газ және сұрап тұрғаны газ болатын болса, онда 22,4 литрді қолданбай қойса болады. Оның орнына алдында тұрған коэффициенттердің өзін қолдана бересіңдер. Бұны қалай жасаймыз, қараңдар. Реакция бойынша біз теңестірдік 1 литр CH4-ті жағу үшін бізге 2 литр O2 қажет болады. То есть, қанша литр метан болса, оны жағу үшін 2 есе көп O2 қажет болады. Біздің жағдайда 5 метр куб метан, а оны жағу үшін бізге, сәйкесінше, 10 метр куб оттек қажет болады. Сонда жауап D болады. Так. 20-шы есепті қарастыратын болса,
салыстырма молекулалық массасы 44-ке тең болатын алқа. Этора бағанандай жауаптарын анализ жасайтын болсақ, біздің жақтан алкандары емес болатындар сызып тастауымыз керек. Біз ол көзге анық көрініп тұрған С варианты, то есть C2H4. C5H10 и C7H14. Яғни бұның барлығы бізде алкендер. Ал сонда бізде вариант ретінде А мен Б ғана қалады. И бұл жерде малярлық масса 44 болу үшін В варианты ол анық көрініп тұр. Яғни мына А вариантында көміртектің малярлық массасы 12, оның алта коэффициенті 72 шығып кетеді. Сразу бізде 44-тен уже асып кетеді. Ал C8H8-дікі, яғни 12-ні 3-ке көбейтеміз көміртектің малярлық массасын. 36 шығады, 36-ға 8-ді қосамыз, бізде 44 шығады. Ну, вариант В. Яғни осындай жауапты анализ жасау арқылы есепті, ну, сұрақты өте тез талқыласа болады. Сонымен біз 10 мен 20 арасындағы есептерді қарастырдық. Бұл қайтадан айтам, бұл вариант бізде 30-59 вариант. Келесі видеода біз ары қарай қарастырамыз, яғни 21 мен 30-ші есептердің арасын. Егер сұрақтарың болатын болса, WhatsApp номерге немесе Instagram-дағы директке жазсаңдар болады.